Саламатсыздарма? Біз бүгінгі сабағымызда халық күйі сал күреңді үйренетін боламыз. Халық арасында бұл күйді қара жорға деп те атайды. Ең алдымен сіздерге орындап берейін. Екі бөлімді де қамтитын, екі бөлімді ауқымды күй. Біз бүгінгі сабағымызда осы сал күрең күйінің бас бөлімін үйренетін боламыз. Өзгешелік бар я, әрине, астыңғы шекті ілу арқылы қара жорғаның, яғни аттың жүрісін бейнелеп отыр. Соны ілме қағыс арқылы тартуды үйренетін боламыз. Бүгінгі сабақта бас бөлім. Санақ бұл жерде 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 деп жүретін болады. Қолымызды, бас бармағымызды екінші нүктеге қоямыз. Төртінші саусағымызды ре нотасына қоямын боламыз үшінші нүктеге. Кеттік. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 2 мен 3-ке пауза, яғни дем аламыз. Енді қайтадан міне 1, 2, міне 2 деген кезде 4-ші саусағымыз бен ре нотасын былай астыға қарай іліп қаламыз міне. Іліп. Төмен қарай тартып ілеміз міне. 1, 2 дегенде тартамыз. 3 дегенде қайтадан сол ре нотасын ұстауымыз керек. Қайтадан қайталаймыз. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Яғни 3 рет тартамыз, 4-сінде 1 қағыз қалғаны 2 мен 3-ке бізде пауза болады. Қайтадан 1 рет асықпай қайталаймыз. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дәл осыны тағы да бір рет қайталаймыз. Сонда 2 рет болады. Қайтадан. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 деп 2 рет тартып шығамыз. Міне. Әлеміз 4-ші саусақпен, 4-ші саусақтың ұшымен, міне, жай ғана міне астыңғы шекті былай тартып қаламыз іліп. Ілме қағыс деп атаймыз. Міне. Қатты былай тартып, былай астыға қарай тартып, үстіге қарай тартудың керек жоқ. Жай ғана саусағыңызды бүйтіп жіберіп қалсаңыз, осындай ілме қағыс шығады. Қайтадан бір рет қайталап, пысықтап алайық. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, қайталау, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ары қарай,
бас бармағымызды екінші нүктеде тұра береді. Ал бірінші саусағымызды екінші нүктенің алдыңғы жағындағы пернеге қоямыз. Міне осылай. Кеттік. Бір, екі, үш. Міне бір, екі, үш. Міне алдыңғы пернеге қоямыз. Дәл екінші нүктенің өзін басамыз. Төртінші саусағымызбен ре нотасын ұстаймыз. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Сонда бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Сонда бұл жерде ілме қағысымызды екі рет тартамыз. Міне бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Е, жаңағы басындағы екі рет қайталауында біз үш рет тартқан болатымыз ілме қағысымызды. Ал бұл жерде біз екі рет тартамыз. Қайтадан қайталаймыз. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Қайтадан басында тартқанымызды қайталаймыз. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Міне бізде осылай шағын бас бөліміміз осымен аяқталды. Басынан бастап қайтадан пысықтап аламыз. Басында екі рет қайталау. Жаңағы си, до, ре. Міне осылай саусақтарымызды тізбектеу арқылы түсеміз. Және қайтадан басындағы ең бірінші жолды қайтадан қайталаймыз. Кеттік, пысықтап алайық. Бір, екі, үш. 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 Сонда біз бас бөліміміздің өзін төрт жолға бөліп отырмыз. Бірінші жол, екінші жол қайталау. Үшінші жол бір, екі, үш деп тізбектеп түсу. Төртінші жол қайтадан сол бірінші, екінші жолды қайталау болады. Түсінікті ма? Тағы да бір рет пысықтап қайталаймыз. Бір, екі, асықпай ілеміз. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Қайтадан қайталаймыз. Екінші жолы қайталау. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Үшінші жолы енді тізбектеп түсеміз. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Қайтадан төртінші жол, бірінші жолды қайталау. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Міне, біз осы сабағымызда сал күрең күйінің бас бөлімін үйрендік. Үйге тапсырма, осы бөлімді жатқа тартамыз. Сау болыңыздар!